Қадірмен көрермен, бүгінгі күндеріңіз позитивке толы болып, жағымды жаңалықтарыңыз көп болсын. Ал осы орайда біз өңіріміздегі қуанышты ақпаратпен бөлісе отырайық. Бүгінде Құртат атындағы Қызылорда университетінде академиялық ұтқырлық бағдарламасы сәтті жүзеге асырылуда. Бағдарлама бойынша білім алушылар белгілі бір академиялық кезеңге оқуға немесе зерттеу жұмыстарын жүргізуге өзге жоғары оқу орындарына баруына мүмкіндік бар. Осы арқылы білім алушылар мен оқытушылар ғылыми және білім беру саласында халықаралық деңгейде тәжірибе жинақтайды. Ал әрі қарай әңгімемізді студия мейманымызбен жалғасақ, таныс болыңыздар. Қорқыт атындағы Қызылорда университетінің халықаралық байланыстар бөлімінің басшысы Бекзат Ырза. Бекзат ханым, студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Өте керемет, рахмет. Енді осы студенттерге бір сәтті бастама болған академиялық ұтқырлық бағдарламасы бір студенттердің бір шыңырау шегіне білімнің жетуіне бір үлкен жол ашып отыр. Енді осы турасында өзіңіз толықтырып өтсеңіз. Жалпы университеттің халықаралық қызметі бірнеше бағыттардан тұрады. Ол академия ұтқырлық немесе қос диплом бағдарламасы арқылы біздің білім алушыларымыз шетелге жіберу бір бағыт болып табылса, екінші бағыты шетелдік профессорларды, яғни оқытушыларды бізге дәріс оқуға шақыру болып табылады. Ал үшінші бағытымыз өзіміздің оқытушылық құрамды, яғни профессорларымызды шетелге тәжірибе алмасуға жіберу болып табылады. Осы орайда енді ең қазіргі таңда жоғары сұранысқа ие білім алушыларымыздың арасында академия ұтқырлық немесе қос диплом бағдарламаларының іске асырылуы болып табылады. Енді осы орайда былтыр өзіңіз білесіз, COVID жағдайына байланысты осы көп академия ұтқырлық бағдарламалары онлайн негізде жүргізілген болатын. Енді қазіргі таңда біз осы оқу жылы басталғаннан бастап өзіміздің білім алушыларымыз жан жаққа жіберіп жатырмыз. Атап айтқанда Кореяның Каннам университеті, сосын Словения, Бельгия елдеріне қазіргі таңда жіберіп жатырмыз, және Польшаның Лодз университетіне. Өте тамаша. Енді айтып өттіңіз қос диплом бағдарламасы деп. Дәл осы бағдарлама бойынша қанша біздің жерлестеріміз шетелдерде білім алуда? Жалпы қазіргі таңда 20 адам шетелде қос диплом бағдарламасы және академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша тіркеліп жұмыс жасап оқып жатыр. Оның қос диплом бағдарламасының академиялық ұтқырлық бағдарламасынан айырмашылығы, яғни біздің білім алушымыз оқуды тәмамдаған соң Қорқыт ата университеті және шетелдік оқу орнының дипломын екеуін бірге алады. Ал академиялық ұтқырлық бағдарламасы ол бір академиялық кезеңге оқуға барады және білімдерін сол жерде шыңдайды. Осы жерде осы айырмашылықты айтқан үшін. Енді бұл тек осы Қорқыт ата университетінде оқитын болса, тек осы біздің жергілікті университеттің дипломын алады. Иә. Және енді жергілікті дипломды алады, және егер академия ұтқырлық бағдарламасы арқылы барса, шетелдегі жаңа дәрістерді алады. Яғни ол жақтан бір сертификат береді. Сертификат береді. Яғни, түсінікті. Енді әрине бұл өте жақсы, бір білім саласында жасалып жатқан бір ауқымды істердің бірі десек болады. Енді сізде дәл қазіргі заманда барлық қаражатқа кеп тіреледі ғой. Мемлекеттен қандай қаржылық көмектер көрсетіледі? Бұған дейін де білім және ғылым министрлігімен бұл бағдарлама қаржыландырылған болатын. Биыл да қаржыландырып отыр. Егер де бізде білім алушыларымыз белгілі бір адам санына байланысты шектеу бар ғой, әр университетке бөлінген қаражатқа байланысты. Ал егер де білім және ғылым министрлігінің қаражаты жеткіліксіз болған жағдайда университет тарапынан академия ұтқырлық және қос диплом бағдарламалары арқылы қаржыландырып біздің білім алушыларымызды жіберуге мүмкіндік. Яғни үкімет жағдай жасайды ғой білім алушыға. Енді қандай шетелдік жоғары оқу орындарымен байланыстасыздар қазір? Бұған дейін 150 оқу орнымен байланыс орнатылған болатын былтырдан бері. Енді қазіргі таңда 170-ке жетіп отыр оқу орындарымыз әлемде. Және де Қорқыт ата университетінің қазіргі мақсатты түрде индикатор қойып отыр. АқШ және Европа елдерінің оқу орындарымен, жоғары оқу орындарымен және институт, ғылыми институттармен, ассоциациялармен тығыз байланыс орнатуға. Атап айтқанда, Англияның, Ұлыбритания елдерінің оқу орындарымен, Ұлыбритания Кардиф университеті, Бормут, Сурей және де Швейцария университеттерімен осы әртүрлі бағыттар бойынша, біздегі бар бағыттар бойынша әріптестік байланыс орнатылуда.
Түсінікті. Енді біздің студенттеріміз шетелге барып білім алып жатса, керісінше шетелдің мұғалімдері біздің студенттерімізге сабақ беретіні бар еді ғой. Иә, ол тағы да бір осы халықаралық байланыстар қызметінің ең негізгі бағыты болып табылады. Ол яғни біздегі шетелдегі профессорлардың дәрістерін, олардың тәжірибелерін біз өзімізге алуға мүмкіндік туады. Яғни біздің студенттерге, білім алушыларға өзі әр елден келіп, әр түрлі ғалымдар келеді. Және де ол жерде ең үлкен жаңағы шетелдік профессордың несі, жаңағы требование, требованиесі ол ең бірінші ғылымда өзінің бір жаңалығын ашқан ғалымдар болу керек, немесе Hirsch индекс дейді, яғни ол ғалым көптеген ғылыми ашылымдары болу керек. Ең негізгі білім және ғылым министрлігінің талабы солай. Яғни осында бір басты талаптар бар ғой өзінің. Иә, басты талаптар бар. Әр кімді шақыра алмаймыз, белгілі бір профессорларды, яғни бізге қажетті, біздің ғылымды дамытуға, білімді дамытуға, біздің білім алушыларымызға белгілі бір тәжірибе береді деген ғалымдарды шақыра аламыз. Енді биылғы жылы қандай университеттің мұғалімдерін шақыруды жоспарлап отырсыздар? Иә, өте рахмет сұрағыңызға. Енді былтыр пандемиялық жағдайға байланысты бұл бағыт жаймен жүрді деп айта аламыз. Себебі онлайн негізде әртүрлі платформалар арқылы біз шетелдік ғалымдарды шақырған болатынбыз дәріске. Ал қазіргі таңда осы оқу жылына біз жақсы дайындалдық, себебі енді осы пандемиялық жағдайдың кішкене болса да жеңілдеуіне байланысты шетелден жан-жақтан ғалымдар шақырып енді күтіп отырмыз. Алла жазса осы қыркүйек айының аяғынан бастап жан-жақтан ғалымдар келеді. Ұлыбританиядан келеді, Турциядан келеді, Швейцариядан келеді. Осы ғалымдар біздің білім алушыларымызға өздерінің дәрістерін беріп, сонымен қатар ғылыми мақалаларды қалай жазу керек деген мастер-класстарын ұйымдастыратын болады. Түсінікті. Енді қазіргі таңда осы біздің Қортата университетіндегі студенттердің жалпы шетелге барып білім алуға деген ынтасы, бір құлшынысы қандай? Қазіргі таңда енді жастардың арасында шет тілін оқу өте жоғары деңгейде деп айта аламын. Себебі қазіргі таңда осы шетел тілі кафедрасын алатын болсақ та, басқа мамандықтарды алатын болсақ, ағылшын тілін оқуға үлкен сұраныс бар. Біз себебі университет ішінде әртүрлі сауалнамалар жүргізген болатын, сол кезде ағылшын тіліне, араб тіліне, корей және қытай тілдеріне сұраныс, оқуға сұраныс бар екенін білген болатынбыз білім алушылардың және осы оқытушылардың арасында. Сонымен қатар осы жерде айта кетуіміз керек, университет қабырғасында TOEFL халықаралық тест орталығы бар. TOEFL халықаралық тест орталығының негізгі қызметі ол, яғни осы емтиханды ұйымдастырады және халықаралық деңгейдегі осы емтихан сертификатын бере алады. Ол дегеніміз шетелге шығуға деген бірден бір мүмкіндік, егер қажетті балды алып жатсаңыздар. Сол себепті осы барлық облыс көлемінде хабарлап айтқым келеді. TOEFL халықаралық орталығы бізде жұмыс жасайды университет қабырғасында, және де оның құны 35 мың теңге. Әрбір осы ағылшын тілін деңгейін білгісі келетін әрбір азаматтар мен азаматшалар осы біздің университетке келіп тапсырып өздерінің сертификаттарын ала алады. Ал егер студенттер осы сіз айтып отырған TOEFL бағдарламасынан өте алмай қалған жағдайда шетелге шыға алмай ма? Яғни ол жерде әр университеттің өзінің талаптары бар. Мысалы Кореяға біз оқушылар, білім алушыларымыз жібердік, ол кісілер өздері тест сұрақтарын жібереді. Егер де осы тест сұрақтарынан өтсе, ол жақта академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша оқуға болады. Сол себепті тек қана TOEFL IELTS емес, әр университеттің өзіндік бір талаптары бар. Түсінікті. Енді өзіңіз бір өте жақсы жауап беріп өттіңіз. Енді осы жерде мына бір сөз есіме түсіп отыр. Айтады ғой, енді қазіргі таңда әлемде үстемдік құрып тұрған бір тіл бар дейтін болсақ, ол әрине ағылшын тілі дейді. Ағылшын айтқанда the world have a new money, this is English money дейді. Енді осы таңда біздің студенттеріміз ағылшын тілін, өзге де бір шетел тілдерін үйренуге деген бір ізденістеріне бір қандай баға беретін едіңіз? Жаңа да айтып кеттім, салыстырмалы түрде мен ағылшын тілін оқып бастағанда ондай менің ортамда ол кезде ағылшын тілін оқу деңгейі ондай сұраныс
уақытта болмады. Және де мен қазіргі студенттермен тығыз байлансам, сабақ беремін, әртүрлі халықаралық жаңа шараларды ұйымдастырам. Сол кезде өзіміздің Қорқыт Ата университетін студенттерінен сұранысты, қызығушылықты, тіл үйренуге деген қызығушылықтарын көргенде, мен ол жаста ондай болмаппын. Қазіргі жастар өте белсенді деген салыстырмалы түрде айта аламын. Сол себепті қазіргі таңда білім алушыларымызға өте ризамын. Ағылшын тілін оқуға, шет тілін оқуға, тек қана ағылшын тілін емес, Қытай, Корея деп айтып кеттім ғой жаңа. Енді осы бір өзіңіз айттыңыз ғой, академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша шет елге барып білім алу үшін бір қандай да бір құжаттар рәсімдеу керек пе? Иә. Ол қанша уақытқа барады? Бір академиялық кезең, яғни бір семестрге. Және де қос диплом бағдарламасы арқылы 3 жылға барады, немесе 2 жылға барады. Яғни бізде 2 жылын оқиды, 2 жылын шетелдік әріптес университетте оқиды. Ал енді құжаттарға келетін болсақ, ең бірінші тіл деңгейін анықталған, немесе халықаралық жаңа сертификат IELTS, немесе TOEFL сертификаты, және де шетелдік университеттен шақыру, яғни шақыру алу ол біздің тікелей қызметіміз, біздің білім алушыларымыз шақыру алып беру. Осы екі құжат негізінен, және де өзінің қазір білім алып жатқан кафедрасынан қаншалықты білім деңгейі көрсетілген анықтама болу керек. Түсінікті. Енді бұдан бөлек тағы бір осы студенттерге өзге елдерге барып білім алу үшін жағдай жасауға мақсатында тағы қандай жұмыстарды жоспарлап отырсыздар жүзеге асыруға? Қазіргі таңда енді көп деген жоспарлар жасалып, концепция құрылып, университет тарапынан халықаралық деңгейде жұмыс жасалынып жатыр. Оның тағы бір бағыты біздің шетелдік әріптес университеттердің жаңағы айтады ғой, білім тәжірибесін бізге әкелу. Яғни біздің формат, білім беру форматын кішкене болса да өзгеше қылу. Осы бағытта енді бізде ректорымыздың бастамасымен, Бейбіткүл Сәрсенханқызының бастамасымен біздің университетімізге болашақ бағдарламасы түлектерін шақырып жатыр жұмысқа. Яғни ол кісілер шетелде білім алады, және де ол кісілердің алған білімін осы біздің білім алушыларымен бөліскенін қалайды. Сол себепті осы ең жаңа бастамалардың бірі деп айта аламын. Себебі олардың білім алғанын және оны елге білім алушыларын бөлісу жаңа бір леп береді деп ойлаймын. Және де ол жерде креативность әрине болады. Креативность болған жерде даму да болады деп ойлаймын. Өзге жерде алған білімін өз жеріне келіп басқа адамдармен бөлісу ғой. Болашақ бағдарламасы дедіңіз. Білуімше өзіңіз де болашақ бағдарламасында оқып келдіңіз. Иә, болашақ бағдарламасы арқылы болашақ бағдарламасының түлегімін. Жалпы осы жерде айтайын, енді болашақ бағдарламасы тағы бір біздің осы халықаралық бөлімнің қызметі болып саналады. Бұл бағдарламаны жылжыту, ілгерілету облыс көлемінде және университет көлемінде. Ең жалпы қазіргі таңда болашақ бағдарламасының бізге беріп жатқан, қазақстандықтарға беріп жатқан, оның ішінде білім және ғылым саласына беріп жатқан мүмкіндіктері көп. Атап айтқанда, биылдан бастап болашақ бағдарламасының ғылым категориясы, ғалымдар категориясы ашылды. Яғни бұл жерде біздің университеттің ғалымдары осы категория бойынша құжаттар жинап, тапсырып жатыр. Яғни ол жерде осы ғылым саласында еңбек етіп жатқан азаматтар мен азаматшалар болашақ бағдарламасы арқылы оқуға барып, немесе тәжірибе алмасуға, стажировка, тәжірибе тағылымдамаға барып, өз білімдерін, деңгейлерін көтеруге мүмкіндік жасайды. Сонымен қатар, болашақ бағдарламасының биылғы жаңағы өзгешелігі, биылғы жылғы жаңалығы деп сек болады. Ауыл квотасының болуы, яғни ауылдан шыққан білім оқу жаңағы білім алушылар болсын, қызығушылық білдірген азаматтар болашақ бағдарламасындағы нелер талаптары кішкене болса жеңілдетілді. Ол жерде және де тек қана атап айтқан жөн, ауылдан шыққан және ауылда қызмет етіп жатқан азаматтар болашақ бағдарламасы арқылы барса, оларда тілдік курстар беріледі. Мысалы, біз қалада жұмыс жасаймыз, біз бара алмаймыз тілдік курстарға. Ауылдан келген кісілер осы тілдік курсты шетелден алады, одан кейін барып жаңағы тағымдамадан немесе магистратура, докторантураға түсе алады. Осы езгешілікті айтқан жөн. Енді осы ретте бір
тақырыптан кішкене осын ауытқайық. Енді өзіңіз осы болашақ бағдарламасын оқып келген жан ретінде, біздің экраналына жайғасқан кішкене көрермендеріміз болса, ағылшын тілін тез әрі оңай үйренудің бір пайдалы тәсілдерін айтып өтсеңіз. Ол әртүрлі енді көп қойылатын сұрақтардың бірі. Әртүрлі тәсілдерін бірінші көрген дұрыс деп ойлаймын. Себебі қазіргі таңда ақпараттық заман ресурстардың көп болғаны соншалықты кейде оны басымызға сыйғыза алмай жатамыз. Сол себепті барлық ресурстарды көріп, өзіңізге ыңғайлысын таңдаған жөн. Мысалға айтатын болса, мен өзімнің оқыған қазақша және орысша оқыған кітаптарымды ағылшынша оның аудио кітабын қосып қоятынмын, себебі құлақ үйрену үшін. Соны жақсы нелердің, тәсілдердің бірі деп ойлаймын. Және де біз көбіне қазіргі таңда көп осы телефонды көп қолданамыз. Телефонда әртүрлі қосымшалар бар тіл үйренуге. Енді ең жақсы маған айтын Leo және Duolingo. Қазіргі таңда өте көп адамдар қолданады. Соны айтсам болады, және де өзіңізге қызықты киноларды ағылшын тілінде көрсеңіз өте жақсы деп ойлаймын. Өте тиімді, менің өзімнің маған тиімді болған тәсілдердің бірі ағылшын тілін оқуда. Әрине, сөзіңді толық келісеміз. Әр адамның қабылдау қасиеті әртүрлі болады, сондықтан әр адам өзіне ыңғайлысын қолданады. Десе де сіздің айтып отқан жолдарды біздің де көрермендеріміз ұстанып, ағылшын тілін жақсы жетік игеріп алады деген сенімдеміз. Енді осы шетелге шығуға, яғни студенттердің ағылшын тілін жетік білуіне қаншалықты мән беріледі? Өте жоғары деңгейде мән беріледі. Себебі ол жерде тек қана барып уақыт өткізу емес, ол жерде білім деңгейін жетілдіреді. Ағылшын тілде дәрістер алады, ағылшын тілде тәжірибеден өтеді. Сол себепті ағылшын тілінің деңгейі болу маңызды, немесе шет тілінің деңгейі болу маңызды. Себебі ол жерде егер тіл білмесеңіз қиынырақ болады. Сол себепті мен айтам, сіз биыл дайын болмасаңыз, келесі жылға келіңіз, болмаса бірге дайындалайық ағылшын тіліне. Өйткені бір біз қазақ тілімен әлемді бағындыра алмаймыз. Қазір интеллектуал жаман, сол себепті өзге тілді білген дұрыс деп ойлаймын. Ол да бір көп көмектеседі өмірде. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте дейді ғой. Енді Бекзат ханым студиямызға келіп, осындай маңызды деген ақпараттарын бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Енді білім жайында айта берсек, дүниелер өте көп, десе де бізге берілген тікелей эфир уақыты шектеулі болғандықтан өзіңізбен қоштасуға тура келіп тұр. Бүгін студиямызға келіп, қорғаныс бөлімі сұхбатыңызға тағы да алғыс айтамыз. Еңбегіңіз жана берсін. Сіздерге де сәттілік тілеймін.